Мәскеуде Қазақстан мен Ресейдің дипломатиялық қарым-қатынас орнатқанына 25 жыл толуына орай халықаралық ғылыми практикалық конференция өтті. Қазақстанның Ресейдегі елшілігі ұйымдастырған пікірталасқа екі елдің дипломаттары, ғалымдары, сарапшылар мен тілшілері қатысты. Конференция Ресейдің алдыңғы қатарлы жоғары оқу орны Мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтында ұйымдастырылды. Жиынды ашқан Қазақстанның Ресейдегі төтенше және өкілетті елшісі Иманғали Тасмағанбетов өз сөзінде екі елдің терең тарихи және мәдени байланысын атап өтті. Сарапшылар өз кезегінде екі жақты ынтымақтастықтың одан әрі беки түсуі халықтың кең қолдауын қамтамасыз етеді дейді. И можно смело сказать, что қос ел арасында ешқандай түйткілді мәселе жоқ деп сеніммен айта аламын. Әрине, мұндағы серпін екі мемлекет басшыларының арасындағы қарым-қатынастан көрінеді. Экономика жайлы айтатын болса, Қазақстан Ресей үшін, Ресей Қазақстан үшін алдыңғы қатарлы сауда серіктес саналады. Биылғы жылдың 8 айында ортақ саудадағы өсім 37% болғаны өте қуанышты жағдай. Мы очень две близкие страны. Біз өте жақын елдерміз. Еуразиялық кеңістіктегі интеграциялық процестер тұрғысынан Қазақстан мен Ресей көшбасшы. Осыдан 20 жылдан астам уақыт бұрын Мәскеу мемлекеттік университетінде сөз сөйлеген Нұрсұлтан Назарбаев осы мәселені талқылау туралы бастаманы айтқан еді. Бүгінде ұсыныстар орындалып жатыр. Екі ел арасында ерекше қарым-қатынас мәртебесі бар. Тіпті ширек ғасырда 300-ге жуық келісім бекітілген. Әсіресе стратегиялық әріптестікті нығайтқан үш негізді ерекше атап өтуге болады. Бұл достық, серіктестік және өзара көмек көрсету туралы, мәңгілік достық пен одақ туралы және 21-ші ғасырдағы тату көршілік пен одақтастық туралы келісімдер. Одан бөлек Қазақстан мен Ресей халықаралық ұйымдар аясындағы ынтымақтастықты табысты жүзеге асырып келеді. База созданы за эти 25 лет. 25 жыл ішінде қалыптасқан негіз берік болғандықтан біз болашаққа сеніммен қараймыз. Ресейлік және қазақстандық тараптар бірлесіп шеше алмайтын мәселе жоқ. Во всем постсоветском пространстве только Казахстан и Россия. Посткеңестік кеңістікте Қазақстан мен Ресей ғана өзінің экономикалық, саяси және геосаяси ұстанымдарына тұрақты. Осы тұрғыдан екі мемлекет әлемнің дамуына үлкен үлес қосып жатыр. Шын мәнінде қазіргі заманға әлемге бейімделу деңгейі бойынша Қазақстан мен Ресей бұл көшбасшысы саналады деп ойлаймын. Конференцияға қатысушылар Қазақстан мен Ресей арасындағы қарым-қатынас екі жақты интеграциялық және ынтымақтастықтың ең табысты әрі тиімді үлгісі екенін атап өтті. Бұл Еуразия кеңістігінде тұрақтылықтың бірден бір кепілі. Аслан Қаженов, Дана Нұржан, Александр Любителев, Ресей, Хабар 24.